Assalomu alaykum. Amansizlarmi? Hurmatli mekandoshlar, sog'-salomat yurasizlarmi? Men O'shtoman. O'shtogu Zaynabiddinova Kichi rayonidagi Sapat Global qurilish kompaniyasi qurgan Dal ushul turak joy kompleksining tetigi 11-chi qavatidan sotila turgan ikki batir ko'rsatdim. Biri bir bo'lmali, biri ikki bo'lmali. Biri remont bo'lgan tugandar. Hozir chiqib 11-chi qavatdan ko'rsatib tushayin. Mana ushul derazalari ikkov qatar joylashgan. Бұл көп қабатты үй өзі 12 қабатты. Сапат Глобал тарауынан құрылған туғандар жаңы тұрақчай комплексі. Бұл жағы базар, сайт мұқтар жақтан келет. Әлемі жоғор жағы Борбордық мечит, Райымбеков көчесі жақтан келет. Мұндағы ғайлан өткенді ұшу нарқы блоктың нар жақ шекесінде балдар ойнау чаянчасы дағы бар. Бұл өзі ғы формасында құрылған. Екі блокту, нарағына дағы бір жаңы блогы құрылып башталған еле. Азыр чығып көрсет өлі, сіздер батыр іздеп жатқан болсаңыздар, бұйырса 11-ші қабатта көрішеуіз. Жүріңіздер. Біз подъезге кіріп, лифтменен 11-ші қабатқа көтеріліп чықтық. Екі лифт қатар жайғашыптыр, бір өсіні іштетіп қойыптыр. Лифтменен 11-ші қабатқа чығып өлі, сіздер оң тарапқа бұрылып, төрге чейін барасыздар. Екі сатыла тұрған батыр, төрді қатар жайғашқан. Әлемі бері сол тарапқа жүре тұрған болсаңыздар, бұл жақта тепкіш жайғашқан. Әлемі бұл терезе күн чығыш тарауында үйдің қорғаусын көрсетіп тұрады. Жүріңіздер әме, бір қатар сіздерге көрсетіп берелі. Бұл жақта екі батыр бар. Бұл болса қошынаның батыры, бұл жақта дағы төрт батыр қатар жайғашыптыр. Ошондо бір подъезде, бір қабатта жалпы нарақтағыны қошу есептегенде 8 батыр. 7 қошына қатар жайғашыптыр. Келіңіздер, сатыла тұрған бәтірді көрсетіп берейін. Бұл болса 2 бөлмелі бәтір, жалпы аянты 53 шаршы метр шығат. Ремонт бол елек, әлемі бұл болса 47 квадрат шығат. 1 бөлмелі бәтір, бұл дағы сатылады. 2 қатар 1 адамның бәтірі туғанда. Мына ұшынан баштайын сіздерге. Бірінші ремонт болғанынан баштай берелі. Бисмиллахиррахманиррахим. Мына ұшыл бәтір 1 бөлмелі, жалпы аянты 47 шаршы метр шығады. Мына ешіктен кіргенделі, бұл жереме бұт чечмесі, сол тарапта автомат терген. Патологторындағы мына жарықтарыменен жашынан қайқылып жасаған. Бұл жерге бұра лампа илген. Бұл жақта болса ашқанасы, бұл жақта зал, хол, спальнии. Әлемі мұнда болса, көріп тұрасыздар, санузелі жайғашқан. Полу дуалы бүт, ақ түстегі, мрамор стиліндегі, көріп тұрасыздар, кафелменен жасалған. Төріні ванна қойған. Бұл жағында болса, көріп тұрасыздар, унитаз, аристон, раковина, күзгілері менен, вытшкасы менен бүт бары соңын жасалған. Полу дуалы бүт кафел, әлемі бұл жерде болса, кір жуучу машина тұрады, таза су, канализация турбалары монтаж болған. Теплый пол бар. Датчигін бұл жаққа орнатып қойған. Мына ешіктері дағы заманбап ешіктерден қойылып, ручкалары золотистый ручкалар қойылған. Еми кейінгі бөлмені көрсетелі, кейінгі бөлме оңды, төрді жайғашқан туғандар. Бұл залы, холы, спальнии. Универсалды чоң бөлмесі көріп тұрасыздар. Ұзын турасы бір 4,5-ға 5 размерінде шығады. Терезесі түндік тарауында көріп тұрасыздар. Чоң терезе. Мен бұл жақтандағы терезені ашып, сырт жақтағы панораманы көрсетіп қойын. Мына терезені аша тұрған болсақ, мына көріп тұрасыздар, Зайнабиддинова кіші районы. Райымбеков көшесінен тетігі жерден бұрылып, біз азыр ұшыл жағынан кірдік, мына үйдің қорғаусына келдік. Мынауында болса круговой, ұн сатқан жер, бұл жағы базар туғанда. Көрдіңіздер ме? 11-ші қабаттан қандай соның жақсы көрінеді. Бұл жақта болса Борбордық Аль-Бухари Алай мечіті жайғашқан. Бұл бөлменің төрінде оң жақта, мына көріп қойыңыздар, ұшында бір жайы бар. Бұл жерге кладовка қылып қойса болады, шкаф қойып қойса болады туғандар. Жол болса стол креслосы менен компьютер қойып қойса болады, іштегенге ыңғайлы. Патологтары бүт екі басқышты жасалып, люстра, кичи лампа, лентичный лампалары бардығы қойылған. Дуал абой, бұл жақта TV зона, полу болса ламинант, анан атапления батареялары дағы қойылған. Төрінде болса чақан кладовкасы бар. Кладовка бұл жаққа киім кече майда чүйде қойғанға болады. Бұл өзінше бір чақан бөлме. Көрдіңіздер? Кейінгі бөлме бұл жақта жайғашқан. Бұл ашқанасы. Ашқананындағы ремонты толық бүткен, дуалы абой. Сол тарауы рабочий зонасы, емерек тұрады. Мынау шу чекеден баштап,
тээ төргө чейин эмиреп коюлат. Фартугу кафелденген, анан электроточкаларындагы койгон, газдын трубасы кирген, вытяжкасы бул жакта, таза суу, ысык суу, канализация трубалары мына ылдыйда монтаж болгон. Бул жакка эмерек буйрутма берип, эмерек жасатып койсоңуздар аябай жакшы болот. Бөлмөгө отопление радиаторлары коюлуп, отопление монтаж болгон, патологиядагы толук бүткөн иллюстрасы илинген. Бөлмөнүн туурасы 3 метрге жакын, узундугу 4 метр. 12 чарчы метр чыгат. Эшиги болсо мына ошол эле ак түстөгү заманбап эшик, решетка эшиктен коюлган. Мына ушул бир бөлмөлүү батир жалпы аянты 47 чарчы метр, баасы туугандар, баасы $43,500. Бир аз кеми бар, $43,500 бир аз түшүп бермекчи. Эми кийинки батирди көрсөтөлү. Ал батир ремонт боло элек. Патпсо ушул бойдон сиздерге көрсөтүп коёлу. Жалпы аянты 53 чарчы метр чыгат. Киргенде эле мына ортодо коридор, оң жакка автомат терилет. Андан кийин эшиктен кире турган болсок, мында бир бөлмөсү жайгашкан туугандар. Бул ашканасы, жанагындай эле ашкана, терезеси түндүк тарапта жайгашкан. Бул жакта болсо наркы чекеден бул чекеге чейин кухнянын эмереги коюлат. Газдын трубасы киргизилген, канализация, таза суу трубалары дагы толук монтаж болгон, стяжкасы жасалган, электромонтажы бүткөн, карашыбагы бүткөн. Ал эми кийинки бөлмөсү оң тарапта төрдө жайгашкан. Бул залы, конок бөлмөсү, кенен бөлмө. Туугандар көрүп турасыздар, эки терезеси бар. Бир терезеси мына батыш жакта турат. Бул жерде ортодо тумба, диафрагма болгон үчүн жанагы биринчи батирди көрсөткөн сыяктуу бул жака дагы мына кладовка кылып койсо болот, же болбосо ушул жака компьютер стол, стул креслосу менен коюп койсо, рабочий стол менен аябай жакшы болот. Бул залы, конок бөлмөсү. Кийинки бөлмө бул жакта жайгашкан, ал спальный. Бул дагы мына батыш тарапта турат. Көрүп турасыздар, узундугу бир 4 метр, туурасы 2,5 метр чыгат. Бир терезеси бар. Терезесин ачып мен батыш жактагы панораманы сиздерге жакшылап көрсөтүп коеюн. Мынакей, көрдүңүздөрбү? Бул дагы мына Сайт Мухтар жак, филармония тарап, Сулайман тоо 11-чи кабаттан аябай эле жакшы көрүнөт экен. Көрдүңүздөрбү? Панорама сонунда панорама. Эми сиздерге бул жактагы эки санузелди катар көрсөтүп коелу. Бири мына бул ванна душ болот. Ал эми кийинкиси бул ажаткана болот. Экөө тең чакан. Муну эми жакшылап бүтүрүп алсаңыздар сонун болот. Ушул батир квадраты $800, бир аз кеми бар, сатылат. Жалпы аянты 53 чарчы метр. Кааласаңыздар ушул батирдин ээси ремонт кылып берүүгө дагы даяр экен туугандар. Кудду ушундай кылып ремонт кылып бер десеңиз, ал жагындагы сүйлөшсөңүздөр болот экен. Кыскасы ушул батирди ушул турушунда квадратын $800 бир аз кеми менен, уступкасы менен сатып атат. Бул $800 квадраты, ал эми бул болсо $43,500 сатылат. Жаккан болсо сүйлөшүңүздөр, көрүңүздөр. Локация Мощный, Ош шаары, Зайнабиденова кичи району, базардын жанында. Базарга, мечитке, мектепке, бала бакчага, университеттерге, таксиге, автобуска, маршруткага, поликлиникага, аптека, маркеттерге бүт баарына жакын. Мен эми сиздерге мына күн чыгыш тарабындагы көрсөтүп коеюн. Бул жакта мына терезеси жайгашкан, сырт жакка баш баккан деле үйдүн алды короо болот. Бул жака жаңы блокту, котлованы казып баштап коюптур. Ал эми бул жагы болсо күн чыгыш тарабы, Макаренко, Пекин соода борбору тарабы. Мына көп кабаттуу үйлөр курулуп эле атат, курулуп эле атат. Ош кудай буюрса Дубайга айланып баратат. Жаккан болсо сүйлөшүңүздөр, биз экранга телефон номерлорун жаздык. Көрүшкөнчө аман туруңуздар.